Сәлем, достар! Бүгін біз мамамен екеуміз тауықтан котлет жасаймыз. Ол үшін бізге керек фарш, жұмыртқа, тұз бен бұрыш, сыр, қаймақ, нан керек. Көңіл күйім жоқ, сенің барың ғана мені қуантады менің жанымда. Не деген бақыт сені сүю, сезім отына күю. Жасайық махаббаттан ою, ою. Не деген бақыт сені сүю, сезім отына күю. Жасайық махаббаттан ою, ою. Көзімді жұмсам да көрем сенің бейнеңді. Мені тербейді әдемі тәтті үнің. Жан сүйген бұл сырғалар. Достар, біздің котлетіміз дайын бол, ас болсын. Дастархан мол болсын. Сезім отына күю. Жасайық махаббаттан ою.